Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында табысты ұлтты қалыптастырудың негізгі факторы орта білім беру сапасын арттыруға жеттілігін айтты. Еліміздің әрбір оқушысы сапалы білім алуы және жан-жақты дамуы үшін қажетті мүмкіндіктермен қамтамасыз етілуі тиіс деді. Осы ретте Қызылорда қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде жаңа оқу жылында НИС инжиниринг технологиялық алаңы ашылады. Бұл жоба оқушылардың робототехника, ғарыштық модельдеу, ұшу аппараттарын жобалау, үшті дизайн, қолданбалы өнер бағытында заманауи технологияларды меңгеруге септігін тигізеді. Білім күніне орай өткен шарада зияткерлік мектеп директоры Жаңбыржан Бекболатов жаңа оқу жылында жоспарланған істермен бөлісті. Бүгінгі күн оқушылардың өміріндегі ең маңызды күндердің бірі. Жаңа оқу жылында біздің мақсатымыз ол жаһандық азаматтықты, сондай-ақ сандық азаматтықты дамыту болып табылады. Мектептің қауымының әл-ауқатына назар аударуды, олимпиадалық қозғалыстарды, сондай-ақ қолданбалы дағдыларды дейді ғой, соны дамыту болып жоспарладық. Біздің мектебімізде NS инжиниринг алаңы ашылған деп жатыр. Сол алаңында оқушылар әртүрлі жобалармен, STEAM жобалармен және зерттеулермен айналыса алады.